Петропавл қаласындағы Балдаурен балабақшасы Эстония мемлекетінің Нарва қаласындағы Сәдемеке мектепке дейінгі білім беру мекемесімен арнайы келісім шартқа отырды. Қазірде Балдаурен мектепке дейінгі балаларға білім беру мекемесінде жалпы 14 топта 320-ға жуық бала тәрбиеленіп отыр. Олардың 10-ы қазақ, 4-еуі орыс тобы. Мекемеде қызмет етуші мамандардың айтуынша, балаларға білім беруде ерекше назарда ұстайтын 3 бағыт бар. Олар тіл дамыту, балалар денсаулығын сақтау және танымдық инженерия бағыты. Орталық әдіскері Әлия Мәжітованың айтуынша, бұл жолы басты екпін тіл дамыту бағытына қойылып отыр. Және бұл келісім шарт мекеме үшін көптеген мүмкіндіктер сыйлайды дейді. Келісім шартқа отырудың себебі бір-бірімізбен тәжірибемен алмасып, пікірлерімізбен бөлісіп, жүргізіп жатқан жұмыстарымызды жақсарту деген ойда. Келісуіміз өте бүгін сәтті өтті. Бүгінгі осы іс-шарамызға қатысушыларды және Балдаурен балабақшасын ұжымын құттықтаймын.